Қайым ағаның ғылымға арнаған 50 жыл ғұмырындағы індете зерттеп, иін қандырған да тақырыбы, бәлкім, ең арналы өмірлік мақсаты мен мұраты да Абай поэзиясының қатпарлы құбылыстары шығар. Ол қай кезде болсын ұлы ақын творчествосының барлық саласына ат салысып, тың тұжырымдар, соны пікірлер ұсынып келді. Атап айтсақ, Қайым Мұхамедханов ұлы ақын өлеңдерін жинаушы, Абай мұрасының жазылуы, басылуы тарихын зерттеген историограф, 3-4 басылымына түсініктеме жазған библиограф, Абай шығармаларының дұрыс жазылуын жүйелеген текстолог, Абай және оның ақындық дәстүрі хақындағы монографиялық еңбек бітірген теоретик, сол дәуірдегі әдеби нұсқаларды, ел аузындағы жыр өлеңді, әңгіме аңызды қағазға түсірген фольклорист. Шәкәрім ақсақал халыққа қарап сөз сөйледі. Оқығандар, жастар, мынау жолдастарыңды ұмыта көрмеңдер. Мұның үй ішінің міндеті сендердің мойындарыңда. Бір кішкентай көзінің қарашығы бір жасар ұл баласы қалыпты. Соны тәрбиелеп, адам қылу бәріңнің, барлық алаштың мойнына парыз. Онан кейін Міржақып тұрып мынаны айтты. Мынау кім жатқан әлеумет, жас қабірді жамылып, мұн шардақты кім еді? Тұрсыңдар бәрің жабығып. 52 жыл бойы атын атауға тыйым салынып келген тағы бір ірі қайраткер Әлихан Бөкейханов мәселесі КСРО жоғарғы сотының 1989 жылы 13-14 майдағы пленумында қаралып, қылмысы жоқ болғандықтан ақталғаны туралы хабарды Социалистік Қазақстан газетінің 7 маусым күнгі санынан оқып, шындыққа тағы көзіміз жетті. Маса патша заманында қазақ халқының басынан кешкен аса ауыр хәл-ахуалын айнытпай суреттеп берген. Шыншыл көркем шығарма. Сұлтан Махмұд Торайғыров Бұхар тұсы, Абай тұсы дей келе, Абайдан кейінгі дәуірді Маса тұсы деп суреттейді. Ақжан таудай талантымен қоса жан-жақты, терең білімді, жоғары мәдениетті, адамгершілігі зор, жаны таза, биік, арлы, өнегелі, интеллигент болған. Туған халқын шексіз сүйген адал ұлы, аяулы, ардагер азаматы.